Осыны ағылшынша не дейсіз? Білуіңіз керек, бұл деген пицца. Мынау ше? Бұл деген donut. Осыны не дейміз? These are fried eggs. Мынау ше? It's a salad. Осыны не дейміз? Бұл деген ice cream. Мынау ше? Бұл деген burger. Осыны не дейміз? It's bread. Мынау ше? Окей. Бұл деген sushi. Мынау? Менің сүйіктім. Бұл деген манти. Және соңғысы? It's a pie. Жарайсыз. Нешеуін таптыңыз? Пікірге жазыңыз және күнде ағылшын үйрену үшін осы парақшаға тіркеліңіз. Еліміз тәуелсіздігінің 34 жылдығын тойлап жатыр. Сол себепті мен науқанды тағы 2 күнге ұзартуды шештім. Менің 5 үздік курсым ішіне кіретін IELTS, English Progress Course, American Accent Challenge, Shadowing Marathon, Mark-Jones Method 413 мың теңгенің орнына небәрі 49 990 теңге және алғашқы болып тіркелген 30 адамға менен арнайы бонус менің сөз үйрену әдістері дәрісім. Маңызды биыл 5 курс бір ұсыныспен науқаны соңғы рет өтіп жатыр. Келесі жолы жаңа жылға орай бұл топтама қысқарады. Сол үшін ең тиімді ұсыныспен 5 курсты алып кеткіңіз келсе, менің жекеме 5 курс деп жазыңыз.